Ал Пиндуодуо сайтындағы жеңілдіктегі тауарлар қайда орналасқан? Міне, шұғыл акциялардың жанында грузовик тұр. Осы грузовикте жеңілдіктегі тауарлар орналасқан. Дәл қазір ішіне кіріп көретін боламыз. Міне, көптеген жеңілдіктегі тауарлар көрсетілген. Және бұл жердегі тауарларды бір ескертетін жағдай: өте сапалы, Қытайдың оригинал брендтерінің тауарлары орналасқан. Неге бұл жеңілдіктегі тауарларға кірді? Себебі кейбір тауарлардың размерлары өте аз қалуына немесе бір түсінен қалған кезде осы жеңілдіктегі тауарларға жібереді. Мысалы, міне, кез келген тауарға кіріп көрейік. Міне, мына кеудешеге кіреміз. Кірген кезде өздеріңіз көріп тұрғандай, міне, осындай белгілері бар. Демек, бұл жақсы тауар, 100% оригинал деп көрсетіліп тұр. Қытайдың бренді. Біреуі жалған болса, оның ақшасын қайтарып береміз деген белгісі де бар. Рейтинг бойынша бірінші орында. Ал бұл тауарды сатып алу үшін, міне, басқан кезде тек қана осы түсінен қалған, осы размерлары бір түстен қалғандықтан, бұны жеңілдіктегі тауарлардың қатарына қосты. Дәл осылай жеңілдіктегі тауарларды сатып ала аласыздар.